Кезектен тыс президенттік сайлау еліміздің заңдарына сәйкес барлық талаптарға сай өтті. Енді халық таңдаған президент сайлау алды бағдарламасын іске асырып, әлеуметтік салаға баса назар аударуы тиіс. Сайлау нәтижелерін қорытындылаған Қазақстан 2050 демократиялық күштерінің ұлттық коалициясының мүшелері осылай дейді. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Азаматтық қоғамның түрлі әлеуметтік топтары мен жалпы халықтың мүддесін көздеген коалиция президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамаларын қолдап отыр. Елдегі жетекші саяси партиялардың, Қазақстан халқы ассамблеясы мен қоғамдық бірлестіктердің төрағалары мемлекет басшысының сайлауалды бағдарламасы толығымен іске асуы керек дейді. Мемлекет басшысы атап өткендей, бір тұтас ел болып қалу біздің басты бағдарымыз. Жұдырықтай жұмылып, қоғамның барлық өкілдерін, соның ішінде жастарды да диалогқа шақырып, бірігіп әрекет етсек қана көздеген мақсаттарымызға қол жеткізетініміз анық. Басқосуда президенттің қоғамдық сенім ұлттық кеңесін құру туралы бастамасы да қызу талқыланды. Беделді ұйымның айтары бар мүшелері мұны толығымен қолдайды. Яғни бұл кеңес билік пен халық арасында сенімді диалог қалыптастырмақ. Одан бөлек Қасым-Жомарт Тоқаевтың халықтың әл-ауқатын көтеруге бағытталған барлық тапсырмасы орындалуы тиіс дейді жиналғандар. Ол үшін бірлесе жұмыс істеуге дайын. Қасым-Жомарт Кемелұлы тікелей айтты. Қазіргі таңда ең бірінші міндет ол әлеуметтік жағдайды, халықтың әлеуметтік жағдайын, соның ішінде табысын көтеру мәселесі болып тұрды. Сол себептен біз осындай ұсыныстарды толық қолдап отырмыз. Қазіргі таңда сайлау көрсетті, халықтың өзінің пікірі бар, өзінің ойы бар. Сол себептен осы ойдың бәрін бір жерге жинақтап, соның ішіндегі маңызды, өзекті мәселелердің бәрін сараптап, соның шешу жолдарын табу керек. Жиын соңында қазақстандықтарға арналған үндеу қабылданып, оны барлығы бірауыздан қолдады. Ақсәуле Байменшина, Өмірбек Изимов, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24.